Және одан кейін төртінші мәселе бұл антакуна хафифатал махр. Махрының аз болуы дейді. Махрының аз болуы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жалпы махрдың қатты енді сондай бір қатты қымбат болуынан қатты қымбат болуын негізі дұрыс көрмеген, ол нәрсеге тыйым салған. Умар радиаллаху анху да тура солай істеген еді. Және ол кісі айтатын еді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның өзі үйленгенде және қыздарын үйлендірген кезде 400 дирхамнан артыққа үйлендірмеген, өзі де 400 дирхамнан артыққа үйленбеген дейді. Енді ол қазір біздің ақшамен енді қатты көп ақша болмайды. Егер қыздың мәһірінің көп болуы, қымбат болуы ол үшін, әйел үшін бір құрмет, шарапат, бір сондай абырой болғанда, онда ең бірінші оны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жасайтын еді деп айтатын еді. Енді біздің елдерде әлхамдулилла бұл мәселе бір үлкен проблемалық мәселе емес, бірақ басқа елдерде бұл сондай бір проблема мәселе. Мысалы, араб елдерінде үйленген кезде мәһірі 1 килограмм алтыннан басталады. 1 килограмм алтыннан басталып, бірнеше килограммдарға дейін барады. Бірде оқуда жүрген кезде таксиге отырдым. Сөйтсем, таксист айдап кетіп бара жатып, жандағы досымен сөйлесіп кетіп бара жатыр екен. Мен өткенде некемді қиып үйлендім дейді. Мен танысы. Мәһірің қанша болды? Қанша мәһірі келістіңдер десе, 4 кило дейді. Яғни 4 килограмм. 4 килограмм алтын мәһірі. Енді бірақ бұл жа оның барлығын бірден төлемейді. Барлығын бірден төлемейді. Оларда мәһір муаджал және муаджал болып бөлінеді. Немесе муқаддам, муаххар дейді. Қазір беретіні кейінге қалдырылатыны бар. Қазір беретіні және кейінге қалдыратыны. Беретіні сол уақытта ол бір 3000-4000 доллардың көлемінде және одан кейін бір 3000-4000 көлемінде сол уақытта алтын алып беруі керек. Яғни былайша айтқанда бір 10 мың долларға барып қалады жалпы алғанда. Одан кейін әлгі 2 килограмм алтын, 3 килограмм алтын дегенді оны некені қиған кезде жазып қояды. Олардың некелерінің бір ерекшелігі олардағы азаматтық осы кодекс мәселесі, үйлену ажырасу секілді мәселелер мұсылмандарға мұсылманша жүреді. Яғни әлгі некені қиятын адам ол кәдімгі сот болады. Осы не ЗАГС-тегі адам. Ол жерде қази отырады. Қази әйелдің дінін сұрайды, еркектің дінін сұрайды. Мысалы, еркек егер христиан болатын болса, ол жерде неке қиылмайды. Неке қиылмайды. Бізде мысалы мешітке барса неке қимайды, бірақ мемлекетке барса мемлекет қиып бере береді, себебі оның дініне қарамайды. Ал бірақ араб елдерінде сол мемлекеттік деңгейде, яғни осы үйлену ажырасу мәселелерінде, мирас мәселелерінде ислам шариғаты енді басқа салаларда қазір жоқ. Басқа салаларда ислам шариғатына амал етпесе де, осы үйлену, ажырасу, талақ, мирас мәселелерінде мұсылмандардың өзінің несі бар, неке қиятын ЗАГСы бар, христиандардың немесе басқа дін өкілдерінің өздерінің қиятын жері бар. Енді неке қиғаннан кейін ол мемлекет кәдімгі, яғни мешітте ойлап қараңыз, мешітте сіз қиып жатқан неке, имам қиып жатқан неке, ол кәдімгі ресми түрде ол жақта қиылады. Сол жерде шахадаттар айтылады, куәгерлер, одан кейін мәһір мәселесі кәдімгідей жазылады, мемлекеттің мөрімен бекітіледі, одан кейін қыз оны заңды түрде талап ете алады. Заңды түрде талап етіп, кәдімгідей өндіреді ер адамнан. Енді көп жағдайда ары қарай жақсы болып кетіп жатса, қыз кешіріп жіберетін жағдайлар да болады, бірақ ажырасып жатса және ажырасу ер адамның себебімен болып жатса, ол кезде қыз әлгі мәһірді өндіріп алады. 2 килограмм, 3 килограмм алтынды сол кезде өндіріп алады. Енді бұл нәрсе, енді бір жағынан оның құқығын қорғау үшін дейді, қазір заман бұзылып кетті, еркектер көп талақ беретін, жауапкершілікті сезінбейтін болып кетті, талағын берсе ертең бала шағасымен көшеде қалмау керек деп, ол мәселелерді де алға тартып жатады. Жалпы, негізгі ереже мәһірдің аз болғаны абзал. Ал бірақ енді әлгінде жағдай болып жатқан кезде оны қосымша қарастырып, ертең қыздың көшеде қалмауында қамтамасыз етуге болатын шығар. Бірақ біз қазір негізгі ережені айтып жатырмыз. Негізгі ереже қыздың мәһірінің
az болуу. Жана одан кийин, яны маһрдын кымбат болуу макрух болгондой деди Имам Абу Хамид аль-Газали рахмаллаһу айтады. Ер адамның сол үйленбекші болып жатқан қыздың дүниесіне қызығуы бұл да макрух, жек көрілген амалдардан деді. Жек көрілген амалдардан қыздың дүниесін дәметіп үйленбеу керек деді. Ондайларды бізде не деді? Жалпы, яны қыздың әкесінің мысалы қыздың әкесінің арқасында бір жұмысқа қол жеткізбекші болған, немесе сол қыздың есебінен өмір сүрмекші болып жатқан адамдар жалпы енді ол жақсы адам емес. Не дейді ондайларды? Альфонс дейді ма? Бағанағы Альфонс деген сөздің біреулер мысалы күш күйеу деп айтып жатады. Бұл нәрсе негізі шариғатымызда жек көрілген амал болып табылады. Имам Сәури рахмаху айтады: "Иза тазауар раджул ва қала айу шайын лил мар'а фа'лам аннаху лис". Егер бір жігіт үйленіп жатып, бұл әйелдің несі бар, қандай дүниесі бар екен деп ойласа немесе сұраса, оның ұры екендігін біл дейді. Яғни ол ұры ретінде кіріп жатыр. Ұры бірақ әлгі үйлену есігінен кіріп жатқан адам болып табылады. Бізде мысалы қатын алма қайын ал деген сөз бар қазақта. Жалпы бұл сөздің негізгі дұрыс мағынасы енді қайын сол ертең саған қайын жұрт болатын адамдарға қара, мысалы оның әкесіне қара, оның шешесіне қара, тәрбиесіне қара, сөйтіп үйлен деген мағынада. Бірақ бізде қазір оны қатын алма қайын ал деген, яғни олардың мықты болуы, бағанағы қыздың әкесінің бір жақсы жерде жұмыс істеуі, бір мұнай компаниясында істесе, сені сол жаққа жұмысқа тартып алады, министрлікте істесе, сені жұмысқа тартып алады, енді қыз үшін не қылады ғой, сені қайда барады деген осындай көзқараспен үйленіп жатады. Анау неде бар ғой, әлгі қызды алып қашып келеді, сөйтіп бай қызды алып қашып келіп, үйлеріңде түк жоқ қой десе, ешнәрсе етпейді, ертең қыздарыңыздың дүниесі келгенде теңесіп кетеміз деген. Негізі бұл нәрсе шариғатта дұрыс емес. Шариғатта дұрыс емес. Керісінше, сен оның киіміне, оның бағанағы тағамына, баспанасына, барлығына сен жауаптысың. Оның есебінен өмір сүріп, оның есебінен байыу, соның есебінен шылқып өмір сүремін деген ниет, бұның барлығы негізі дұрыс болып есептелмейді. Бұл адамды Имам Сәури рахмаһуллаһ ұры адам деп жатыр.